Бауырым, сен шетке тұр. Күн қайырлы болсын. Жанбол рахматулла. Жо. Өшірмейміз. Мен көмекшімін. Кетік жоқ, мен көмекшім бүгінге. Бүгінге мен көмекшім. Нұреке, кім көмекші бүгін? Сіздің көмекшіңіз кім? Қолыңды ал. Демесе бірақ маған. Бейне және аудио жазылым жүруде. Жанбол рахматулла. Жоқ, деп сөйлейсің маған. Атыңды өлмеймін, таныстыр өзің. Таныстыр өзіңді. Қайдан білем? Деп айтпаңыз маған. Марал ғой ол. Мына Мұрат аты, мына Мұрат Сайдесбек. Молодец, Мұрат. Қолыңды ал. Нұреке. Шақырсын. Мен бүгін көмекшімін. Атың кім сіздің? Таныстырыңыз жаңа. Неге айтпайсыз ма? Деп неге сөйлейсіз маған? Сіз мен таныстырдыңыз ба өзіңіз? Жоқ, мен емеспін бірақ. Сіз өзіңіз таныстырдыңыз ба? Сіз башқа инвалид. Кедергі жасамайсыз. Нұреке. Жоқ, кішкене өзінің тіліне не алсын, жауап берсін бізге. Кет. Кедергі жасамайсыз. Қолбаева Марал Әкімбек қызына келіп тұрмыз. Дақсы, деп сөйлемеңіз. Молодец. Итермесеңші, неме итеріп отырсың? Итеріп отыр сені. Сен емес, сіз деп сөйле маған. Үйретпесе. Фамилиясы кім бұл маған? Жанбол рахматулла, не болды? Не болды? Сөйлемеңіз башы. Итермеңіз. Мұрат, өзіңізді таныстырыңыз. Мен Мұрат. Сосын мен Мұрат деймін. Болды, жақсы. Кім итерді сізді? Еркексіз ғой. Кім итерді сізді? Тамақта итердіңіз ғой мені. Итерген жоқпын. Өзіңіз тығылып барасыз дәл қасымда. Не мынау еркекше тірлігіңіз істемесеңші, не ол? Не істеп тұрмын мен? Не мынау итересіз маған? Итерген жоқпын, итерсем сен жерде жататын едің, Мұрат. Қоя тұршы. Шақырып отыр ғой. Кім болса да ше, мынау дұрыс емес итереді. Мынау емес, мен атымды атадым, қолыңмен шошайтпа. Шошайтпа қолыңды. Қолың шошайтпа, атымды атадым ба? Болды. Дедің ба? Сен де маған дедің. Сен деме, сенкіл деме, түсінің ба? Сіз де маған деп айтшы. Мемлекеттік қызметкердің этикасын сақта. Не, инвалидтер ғана кіре ма не? Кеттік, Марал. Марал, жүр. Кімге жаңа портал қайықта? Жүр. Шақырдыңдар ма менттерді? Қоя отырып, адам бар. Кезек күте тұрайық. Жоқ, адам бар ғой? Адам бар ғой ішінде. Так, Маралдың кабинеті ар жақта, білмеймін неге. Гүлназдың кабинеті екенбіз. Камерам қосылып тұр ма? Иә. Мысалы мен кеше келгенде осы жерге. Иә. Осы екі кабинеттің ортасы сандалып жүрген мен. Бір сағаттан астам жүрмін осы жерде, осы екі ортада. Жақсы, негіз сізге қызмет көрсететін Марал, оның кабинеті ар жақта, бірақ сізді екі жаққа допша теуіп жүрді. Екінші бөлмеге бұлар сандалып, мен кеше көп уақытымды алған бұлар. Жақсы. Сіз бүгін бірінші күн емес, бүгін қаншасы? Бүгін числоның 14-ті, 4-ші күн. 14-ші қаңтар, сіз 5-ші қаңтардан бері жүрсіз ба? 5-ші қаңтардан бері осы жерге келіп кетумен жүрміз осы. Жақсы, бірден шеше салуға болатын еді дейді. Мына жақта 9 күн бойы шешпей жүріп, енді камераны көріп, бірден шешкіш болып қапты. Бізде енді мына қазір мысалы Марал деген кісі осы маманы мысалы зағиптарға жаңағы осы портал жөнінде қызметінің өзі жаңағы толық атқарушы, мысалы бізге көмек беруші де, сосын жаңа порталға кіргізіп осы сол жұмыстан бесінен бері осы кісі сізді ертең-ертеңмен бағып келе жатыр ғой? Жоқ, баста өзіне бесінен болғанда бізде база жауық деген бұл кісілер. Иә, сол қашан айтты ең бірінші рет? Бірінші күннен бастады, басы ашылуда. Бірінші қаңтар ма, 5-ші қаңтар ма? 11-ші қаңтар. Жоқ, негізі ашылу керек еді, жұмыс күні 5 емес пе? Өтесің ба? Өтім. Уалейкум ассалам. Болды, ака, түсірілім тоқтата тұрайық. Нұрлан ағаның көзілдірікте себебі, танымайтын болсаңыздар, бірінші топ мүгедек, көзі көрмейді, сондықтан ай өтпесін. Мәне қызығы. Пара алғанда бергенде жазалынады. Қолдайым. Құрметті тұрғындар, егер сіз мемлекеттік қызмет алу барысында әуе сарсаңға салу, негізсіз әкімшілік кедергілерге, заңсыз сыйақы алап, талап күтуге тап болсаңыз, шар жаққа оқығым да келмейді. Мына жерде А болады, достар. Мына жерде Е болады. Дұрыстаңыздар, сауатсыздық болмайды. Біз әлі де кезектеміз. Екі кісіні 40 минут болды түсіріп жатқанына дегенде, қызмет көрсетіп жатқанына.
Холбаева Марал Акимбековна бөлім кеңесшісі мында отыру керек еді. Бірақ біз мында тұрмыз өйткені. Мында кетіп қалды. Өз бөлмесінде компьютер істемей қалды ма, интернет істемей қалды ма. Білмеймін, 2021 жыл қалай компьютер немесе интернет істемей қалуы мүмкін. Күтіп жатырмыз. Қазір сағат 11:00-де бір шара қолдана бастауымыз мүмкін. Заңсыздыққа қарсы. Қазір сағат 11:00-де полиция шақырып, мына халықтардың дербес деректері кез келген адамның қол астында, аяқ астында жатқан жайы. Кіріңіз дейді. Кеттік аға. Екінші адам шықты. Жоқ, кеттік деп. Нұрлан аға бірінші топ мүгедек, көз көрмейді. Ағай отырыңыз. Так. Мына жақта 3 кісі екен ғой. Отырып алыңыздар. Ағай отырыңыз. Так, бейне және аудио жазылым жүруде. Есімім Жамбыл Рахматулла. Марал қайда? Бүгін Алдыңызда отыр мағайыз, айта беріңіз салыңыз. Марал, Ал. мен Флешкін. мысалы осы жеке көмекшілік жаңағы өзімді немді құжатымды неме жеке көмекшілікке қызметін алуға келдіңіз ғой, сол қызметке қол жеткізе алмай жатсыз ғой. Немес, жаңа бастан айтайын да негізі. Бұл жаңа жеке көмекшілікке мысалы соны арқылы не бергенме, жаңа заявка. Сол заявка мысалы 28-іне берген. Ол одан бері қаншасына түсті bu яққа? 28-де берген заявкаңыз ертесіне түседі. Заявкаңыз түскен күннен бастап, бірақ сіз былтыр толыққанды алдыңыз ғой. Жеке көмекшіні алдыңыз. Сіз 2021 жылға тастап отырсыз заявканы. Дұрыс па? 2021 жылға тастағандықтан ол портал былтырғы нені базамен жабылып, кіріп, бәрі услуганы толыққанды алғандықтан жауып не аламыз. 21 жылдың жаңа заңына байланысты 26 бұйрыққа байланысты, мүгедектерді қорғаудың жаңа заңына байланысты порталда таңдау мүмкіндігі бар деп жазылған, дұрыс па? Соны бірақ жұмыс күні 5-нен басталғандықтан біз 5-не кіргіздік. Оға дейін доступ болған жоқ бізге кіргізуге базаға. Кеше мен сізге оны айттым, түсіндірдім, иә? 30-31 жұмыс істеген жоқсыздар ма сонда? Жұмыс істелді, бірақ келесі жылдың заявкасы болғандықтан сол жылғана алдын ала берілмейді дейсіз ғой. Алдын ала берілмейді емес, нені алып жүр. Қызметті алып жүр. Жоқ, 2021-дікін желтоқсанның 28-і бердім деп тұр. Берді, бірақ келесі жылға біз 5-нен бастап қамтамасыз ететін болғыттан базаға 5-нен. Заң бойынша сонда әлеумет егов.kz алдын ала қабылдамайды, тек қана сол жыл. егов.kz емес бұл жерде. Порталыңыз қалай аталады? Портал социальный услуг. Әлеуметтік бар. Толық айтсаңыз домен. Білесіз ғой домен деген? Жоқ, үйтіп аталмайды. Бірдеңе.kz деген, бірдеңе.com деген болады ғой. Әлеумет егов.kz. Дәл жаңа ғана мен соны айттым. Сіз сол емес дедіңіз. егов.kz. Жоқ, мен әлеумет.егов.kz дедім. Қайтадан қараңыз. Сонымен сіздер енгіздіңіздер. 5-і жұмыс істемеді дедіңіздер. Бүгін 13-ші қаңтар, 8 күн өтті. Сосын тыңдан, сіз сұрақты инвалид қойсыншы. Жақсы. Сіз түсіп тұра беріңіз. Бірақ неге Марал, сіз дұрыстап сөйлей алсаңызшы. Сен өзіңді ұста, сабыр ет. Дұрыс қой, бұл кісі неге провокацияға айтып жатыр. Кеше дауласқанымыз жетіп отыр, қоя тұр еді. Енді мен сізге қазір айтайын, 5-не кеше түсіндірдім ғой. 5-не кіргіздім неге базаға. Порталдың істемеуіне байланысты кеше ғана кіргіздік. Жоқ, 5-не кіргіздім, бірақ портал 11-нен бастап жаңа нелер обновление болғандықтан 11-нен бастап кіргізіп, мен сізге кеше келгендікте осы жерге жібердім ғой, дұрыс па? Көрдіңіз ғой, порталда не ашып. Тоқта. Сенің қоя тұр, мен сенен сұрайын. Сенің мысалы орның, өз орның. Арық кабинет қанша нөмірі? Камила. Біз не қазір басқа бөлмеде отырмыз? Сол, сенің кабинетің мысалы отыратын орның 6-шы кабинетте, дұрыс па? Сен кеше мен келгеннен кейін осы 8-ші кабинетке жұмсадың. Қазір сен өз отырған орныңда. Ол отырған орнында сен отырған кеше Қарлығаштан келіншек. Түсіндің ба? Ол мысалы мен саған портал жөнінде келіп жолықтым ба? Сен бұл жерде маманы болғасын, маған бәрін нақтылап түсіндіріп, керек порталды ашып, сен соның ішіне мысалы ендірілген құжатың бар ма? Менің мысалы таңдайтын мысалы портал арқылы мысалы мекемен бар ма?
сосын жеке көмекшің бар ма, сол міндетті сен атқару керек болатынсың. Дұрыс па? Ал бірақ сол міндетті сен басқа кеше осы жерде отырған Қарлығаш деген кісіге жүктеп қойыпсың оны. Дұрыс па? Оны мен келіп, тыңда, мен келіп осы жерге портал жөнінде ол кісіге мысалы немді флешкімді бердім. Флешкімді бергеннен кейін компьютерге салды. Ол мен мысалы өзі де көріп тұрған жоқ, білмеймін, қасында жеке көмекші көрмеген, бірақ ол отырып ашты да, порталды ашты да. Үндемей отырып, бір кезде жаңағы енді біткен білмеймін, бірақ маған айтты, сіз бара беріңіз дейді. Былтыр, мысалы, мекеме кім? Былтырға? Международный благотворительный фонд. Анықтау еді. Международный благотворительный фонд. Егесі кім? Представитель Жанаев. Жанаев. Енді сол мекемені барып, сонымен құжатыңызды сонымен келісіп, сол кісіге жұмсап жатыр ойдағырды. Менің келісімімді алмай десеңіз. Иә, менің келісімімді алмай. Жоқ, алған бір жерде айтайын толықтырып. Ол мысалы оны айтқаннан кейін мен сұрадым. Қарлығаш дедім. Ол сен қазір қалай айтып отырсың сен маған? Ол сен мысалы мен өз жерде сен порталды ашқалы бер, мен ашқалы сен қазір маған айтта жатқан жоқсың. Мысалы не таңдау керек, кім таңдау керек сен маған ол түсіндіріп отқан жоқ. Бірден жаңа мекемеге жұмсап отыр. Дұрыс па? Ол заңды ма, заңды емес па? Иә, айту керек. Ал енді ол бір жерде маған айтады, бірінші келген кезімізде. Жаңа сен 6-шы кабинетте отырсың ғой. Саған қарай қайтадан жұмсады өзімді. Мына базаға ендірілмеген, базаға ендіріп келіңіз деді. Өзің естің ғой кеше? Мен саған бардым, базаға ендірілмеген деді. Соғысын саған бардым. Сен бір неме не дедің кеше? Подпись дедің. Не подпись ол? ЭЦП ма? Жоқ, өзі түсіндірсін. Не подпись ол кеше? Бір подпись сіз базаға егізілген бірінші ЕСАБЕС бағдарламасына нелер даваннан енгізіледі. Одан кейін барып қоя тұр, ендізілген болса кеше бірден не ашпайды соң порталды? Базада жоқ деді ғой кеше. Ағай, мен сізді тыңдадым, мен тыңдасаңызшы, айтып жатырмын ғой. ЕСАБЕС бағдарламасына енгізіліп барып, осы жаққан порталға направить етіледі базаға. Соны ол қыз тексеріп барып, бірден кейбіреулер ашпай жатыр, өйткені ИПРлер көрінбей жатыр порталдан. Әлеуметтік мен ЕСАБЕСке ол жақтан кіргізіп жіберемін да, осы жақтан порталдан, өйткені ол база екі неден ашылады. Біреу интернеттен ашылады, біреу портал немен ашылады. Мен сол жақтан неден ашылады? Екіншісі неден ашылады? Екінші база ол интернетпен ашылмайды, база простой немен ашылады. Өзінің нелері бар. Ол мен оның бәрін программист ретінде айтпай қойын, бірақ программист емеспін оны. Бірақ екеуі екі немен ашылады, IP-мен. Мен түсінген жоқпын сол. Мен түсініп отырған жоқпын. Екі немен ашылады да? Адрес дейді. Екінші не адреспен ашылады да? IP адрес 146.26.256.0 деген сияқты ғой. Бір немен ашылмайды сондықтан мен сізге осы жаққа жерге, осы жақтан портал ашылып тұрған кейін осы жақтан жібергенім сол. Ол интернетпен оны сіз әлеуметтік социальный портал мен сізге кешеде түсіндіріп айтқанмын, өзіңізде ашып көруіңізге болады. Енді көзі көрмейтін кісі ғой. көрмесе немді көремін. Айтатым, таңдауға мүгедек адам өзі таңдауға да болады. Енді Марал, тыңда, мен саған кешеде бұған дейін де түсіндіргем. Түсініп отырсың ба? Сен мызаж жерде маманысың. Сен бастығың бекерден бекер жүктеп отқан жоқ осы жұмысты. Келген мүгедектерге бүкіл толық қызметіңді қандай жұмыспен, қандай порталмен, мысалы, не атқарып жатсың, соның бәрін мүгедектерге толық түсіндіруің керек сен. Ашатын порталыңды аштың ба? Сол ашқаннан кейін бәрін сол жұмысын толық атқаруың керек. Енді сен кеше мысалы бір жерде ана кісіге жұмсау, сен компьютерің жоқ па или интернетің жоқ па сенің ал? Неғып өзің атқармайсың сол жұмысты? Айтшы. Мен базаға аржақтан кіргіздім деп ЕСАБЕСке деп айтып жатырмын ғой. Жо, түсіндік қой. Соны осы жаққа портал осы жақтан ашылып тұрған екен. Жо, портал осы жақтан неғып сені орында отпайсың онда сол порталдың басында? Өйткені мен базаға кіргізіп жатырмын ар жақтан, ағай. Жоқ, сіз жаңа ғана айттыңыз. Күнделікті құжатты келе ма? Мен бірінші порталға, мен сізге айтып жатырмын ғой. Нұреке, порталға сен мен үйден кіре аласың дедің, неғып өзің кабинетіңнен кіре алмайсың деп сұрақ қойыңызшы. Иә. Базаға бұл кіре алады екен да, Марал, бірақ порталға кіре алмайды екен өз кабинетінен. Бірақ сіз үйден кіре алады екен, соны неғып сұраңызшы соны? Маған жауап берсеңіз. Мен сол сұрақ болсын саған. Порталға өз кабинет, өйткені мен айтып отырмын, мен базада отырдым да, сразу мына жаққа порталға деғылдым. Порталған өйткені менде интернет жоқ, интернет мына жақта бар. Естіңдер ма? Махажанов,
Дәурен, интернет жүргөз 6-шы кабинетке. Марал, растайсыз ғой сіздің кабинетіңізде интернет жоқ екен? Интернет болған жоқ, ол жерде мен базада отырдым. Сосын мен Сіздің дербес компьютеріңіз мысалға Lenovo дейік, тек қана базаға кіреді, сонда порталға әлеумет.egov.kz-ке Explorer, Chrome, Opera, Firefox арқылы кірмейді дегенді маған растап тұрсыз, ға? Растадыңыз, болды. Сонымен қазір қандай қызмет алғыңыз келіп жатыр, Нұреке? Менің қызметім кешегіден қайтадан бастайық онда. Қандай қызмет солға айтыңыз? Мысалы мен қазір портал бойынша келіп отырмын ба? Сол портал бойынша қазір мен саған күлішімді берем. Кеше мысалы сендер маған бір салдыңдар. Одан кейін тағы 2 салып, менің қайта күлішімді ашпақшы болдыңдар. Антикорға 14-24-ке звондасаңыз болады, келесі әуре сарысаңға салып жатса, Мен білмедім, ол жерде біз оқымаймыз. Камила, мына флешканы қолына бер. Жамбол, сен енді соның жағы несін өзің қадағалайын. Жақсы. Естідіңіз ғой, тұтынушы өз көрмейтін болғандықтан маған жүктеп тұр, маған сеніп тұр. Мені көмекшісі ретінде атап тұр. Дұрыс па? Әлеуметтік осы бөлімді. Сендердің бөлімдеріңді. Таңдауға бола ма, болмай ма? Жоқ. Біз порталдан қазір 4 көп порталмен таңдайсыз ағай. Тек қана сонда мені жаңағы общество инвалиды солар таңдатып тұрсыңдар ғой маған сонда. Одан басқа таңдатпайсыңдар. Жоқ, таңдатпаймыз енді осы не бойынша порталға... Жоқ, анадан басқа жоқ қой, порталда бар осы ғой. Әлеуметтік қамсыздандыру бөлімін таңдағысы келсе, мемлекеттік ұйыммен тіке жұмыс істегісі келсе. Қызметті мемлекеттен тіке алатын болса. Барлығы бір неден таңдалғандықтан сол порталмен осыны ғана таңдау. Жоқ, бізге әлеуметтік қамсыздандыру бөлімін таңдау керек, ол үшін не істеу керек? Болды, онда мына жақтан мен ол кезде порталдан таңдамайсыз. Жақсы. Алып тастаймын. Алыңыз. Флешкаңызды алып берейін ба? Безопасное извлечение етіңіз, портал жабыңыз. Әлеумет.egov.kz-те қазақ тілі жоқ па, неге орысша оқытып қойдыңыздар маған? Мусин, Бағдат, бірақ ол ертең кетеді министрліктен. Келесі министрге қойып ол сұрақ. Сонымен, Марал, Қарлығаш, әлеумет.egov.kz-те қазақ тілі бар ма, жоқ па? Сіздер орыс тілді қазақ болып тұрсыздар ғой, Мен қазақпын ба, орыспын ба? Кез келген тілде таңдай беруге болады ол жерде. Бізге таңдау құқығын берген жоқсыздар ғой, орысша оқып қойдыңыздар. Сонымен енді не істейміз? Сізге барамыз ба, әлде осында отыра береміз ба айлыға? Жүріңіздер ана. Кеттік. Флешкаңызды алыңыз. Қақпақ қайда флешканы? Бергем. Жақсы, кеттік. Онда дербес деректер әлі жатыр. Сіздердің конституциялық құқықтарыңыз ешкімге қызық емес. Біздің дегенім ғой. Басшысына кіреміз ба? Жоқ, қазір кеттік. Сізді болды, қызмет көрсетеміз еді. Әуе сарсаңға салса, Нұрлан ағам салғанда кабинетке бар, мына кабинетке бар деп көз көрмейтін адамды кезде 14-24 антикорға хабарласыңыздар. Мүмкін сіздерден пара талап етіп жатыр ма? Мүмкін, нақты емес. Қазір Марал өз кабинетіне келген күтейік. Арғы жақтан қызметті ары қарай осында аламыз дейді. Так, некелі, жоқ, кодекс, стандарт, тұрғын еді. Мына жақта мемлекеттік қызметкердің этикасы бар ма, жоқ па? Көзі бар адам көреді. Қызметкерлер онша этиканы сақтай бермейтін болғандықтан. Қазір. Жоқ, келе жатыр ғой. Кеттік, Нұрлан ағаға басарыңыз. Маска, бетперде. Жақ, орысша екен түсінген шығарсыздар, Кентауда 3,5% халқы орыс, қалған 65%, 70% қазақ, бірақ орысша қызмет аласыздар. Үш қызметкердің орнына. Ана, стол жай тұр ма? Таран-таран, пожарная дейді.
өрт болып жатса, орысша білмесеңіз, нөмірін білмесеңіз жанып кетесіз, өйткені ана жақта орысша жазылып тұр. Так, қазақша. Кел, мамар. Жоқ, мына жақта не дейді? 4. Артында жазуды көріп тұрсыздар, 4, 5. Реттік сан білмейтін сияқты да кісілер. Шығар өзі қатесінің бәрін түзелетін да. Мүгедек балаларды үйде оқытуға жұмсалған шығындарды өтеу мемлекеттік көрсетілетін қызмет стандарты ата-анасын жеке басын куәландыратын құжат. Я кезек күте тұрыңыз аға, я? Мына кісіні қабылдап алсын. Ана жақта өзінің орнын тастап білмеймін қайда кетіп қалған. Өте сенетін адамдар екен. Көңілдер ақ, жаман ойламайтын. Мына жаққа бір қылмыскер ма жаман ойлы адам келетін болса, мемлекет сенген компьютер, кресло аумен дейсің бе? Так. Онлайн деген қалай жазылатын білмей жүрсеңіздер, онлайн деп жазылады. Обучение 2008 қаржыгері. Жарайды. Мен қазір түсірілімді тоқтата тұрайын, Марал қайтадан офлайнға кетіп қалды. Офлайнға. Күте тұрайық. Мен аудио және бейне жазба жүріп жатқан жайлы ескертіп қойын, я? Аудио және бейне жазба жүріп жатыр. Соны ескертіп қойын. Есімім Жамал Рахматулла. Бөлім басшының орынбасары, есім Жасуан Маратович. Сіздерде қазір жаңағы мәселе, сіз порталдан таңдамасаңыз, қазір келісімшарт деген болмайды орда. Қазір әлеуметтік 26 бұйрыққа өзгерістер енді әлеуметтік қызмет көрсету порталы шыққан. Бірінші январдан бастап күшіне енді сіздер өздеріңіз таңдайсыздар. Болды. Орада таңдамасаңыз, ертең сіз қызметсіз қалып кетесіз. Мемлекет мекемені мүлдем таңдай алмайтын болып тұр ғой. Мекемені вообще мүлдем таңдай. Біз жерде, мысалы мен таңдауға келдім. Осы мекемеге. Маған көмек қызмет етпейді оны. Тыңдасай сен. Сіз әлеуметтік қамсыздандыру бөлімі емес па? Әлеуметтік көзі көрмейтін кісі. Мен келдім. Маған көмек беру керек па, керек емес па? Сізге көмек береміз, конечно. Соны неғып дұрыс келмей жатыр. Бүгін 10-шы бұл кісі 5-нен бері жүр. Неғып 8 күн бойы әлі осындай сіз сияқты түсіндіріп бермеген. Неге әлде ұйым жоқ. Енді ғой 8 күн өткеннен кейін, камера келгеннен кейін, неғып 5-ші қаңтар жұмыс күні ма 21-ші жылдың? 5-ші қаңтар жұмыс күні, иә. Иә, сол күні келген. Неғып сол күнінен бастап ұйымды таңдатқызбаған? Не, жаңғыз маған емес, жалпы неғып мүгедектердің алдында неғып түсіндірмедіңдер соны? Ұйымды неғып 5-нен бері таңдау мүмкіндігі бермегенсіздер? Ол бойынша хабарландыру газет журналдарға барлығы шықты. Қандай? Не шықты ғой, ә? Барлығы жүргізілді ғой. Беріңізші маған, оқиын, танысайын. Беріңізші, берілгендер нелерін бәрін. Біз күте тұрмыз. Жоқ, қазір оқып. Камила, сіз отырыңыздар, отырсыңыздар ғой. Жоқ, нараға деп көрсетпесеңіз көз көрмейді ғой. Ай, кешірімсін, айтпай берме. Шамал бүйтіп жақындап отырыңыз. мен тұра берейін. Сіз тұра бересіз, ыңғайлы ма бұл? Иә. Тұрсаңыз тұра беріңіз. Қазір 1 минут мен бас шақырып отырып, қазір келем, жарай ма? Жарай. Нараға дейді. Жоқ, кімге қызмет етіп жүргенін ұмытпасын да. Ұмытуға болмайды, жұмыс уақытында жүр ғой. Тағы да тоқтата тұрайық. Біз мұнда сағат 10-да келгенбіз. Қазір сағат сыртқа кетті. Сағат 11:25. На сағат 6 минутта асығып тұр дейді. Жарайды, онымен келсек. 1 сағат 20 минут болды. Әлі қызметті әлі алмай жүрміз. Қазір күтейік. Марал газетке кетті ма? Жоқ, басқа кетті. Тез печатать етіңдер газетті. Шықпаған газетті. Өтірік датамен деп жатыр ма? Жарайды, күтейік. Сағат мінекей. Қанша уақытта келетін көрейік. Біз сағат 10-да келгенбіз. Марал, жаңа басшыңыздың орынбасары бізге газетте хабарлама шыққан деді. 5-нен бастап істемейді. Бүгін ғана қызмет көрсетеміз деген жайлымен танысқым келіп жатыр сомен. Естіңіз ғой, жаңа басшының көмекшісі не деген? Естіген жоқсыз ба?
Жақсы, сұрап қайтыңыз. Мына жақ жоқ болса енді өзінің қиындығы ғой, біз осыны жібереміз, қанша сағат қызмет алып жатқанымызды қызық болсын. Сағат 11:35. Ал біз әлі күтудеміз. Ондан бері. Жасұлан Маратұлы. Мына орын, жұмыс орны кімдікі? Бұл кеңесші Маралдікі, иә? Маралда мынау кабель менің түсінуімше интернет, иә, астында жаңа өшіп жатқан интернет істеп тұр деген белгі емес па, иә? Интернет емес, базандікі ғой, бұл базандікі емес пе? Жоқ. Базандікі. Локальный базанкі ма? Базандікі ғой. Интернеттік емес па? Ол не үшін сұрауыз? Интернет бар ма, жоқ па? Не үшін сұрауыз? Интернет жоқ. Марал интернетім жоқ деді. Интернет жоқ. 8-ші кабинетте бар. Сіздерге интернет жұмыс бойынша болу керек па, болмау керек па? Интернет сіздің сұраңыз. Базадан жұмысын ашпай ма? Интернет арқылы порталға кіреміз ғой біз. Егемен, Порталға кіріп отқан жоқ. Қалай кіреді? Марал қызметін қалай атқарады? Партның база тұр ғой. Ол айтты ғой, мен атқарамаймын деді, сол үшін 8-ге кетіп жүрмін деді. Кім Марал? Газетіңізген біз танысайық жаңағы 5-нен бері не? Вопросыңыз бойынша. Иә. Орада жөтелмеңіз. Орада жаңа жеке көмекшіңіз бар ғой қасыңызда өзіңіздің. Жеке көмекшіңіз. Нұреке сізге айтып жатыр, иә. Жоқ, сіз атын атасаңыз көзі көрмейді. Сіз жеке көмекшісіз. Жеке көмекші жеңімпаз таңдайды. Түсінікті ғой, жаңа қызмет ететін, жеңімпаз деп қате едім. Қызмет ететін поставщик таңдайды. Поставщик ретінде ол әлеуметтік қамсыздандыру бөлімін таңдай ала ма, таңдай алмай ма? Жеке көмекші. Бөлімді таңдай алмайды. Ода да ондай құқы жоқ дейсіз ғой? Жақсы. Тек қана мүмкіншіліктері кемтар азаматтар ұйымдары. Сіз жеке көмекші қызметін таңдайсыз. Жасұлан. Бұл кісі жаңа жеңімпаз деп қате. Жақсы, жаңа газетпен, заңмен ескерту жайлы публичная оферта деді осы, мені таныстырсаңыз мені. Оны официально неге неғыңыз, официально жауап беріңіз. Жоқ, сіз жаңа ғана газет бар дедіңіз, тауып келем дедіңіз, сонымен мен танысайын. Мен ауызша ресми түрде сұрап тұрмын. Маған электрон нұсқасы керек емес, газет деген ол электронды газет болмайды. Журнал болады. Тауып беріңіз. Газетке жібергенді берсеңіздерші. Бұл газет па сонда? Бұл менде қазір печатать етіп бере салым ғой, А4 жақ, ақ-қара қағазда. Мына нөмірді печать етіп бере алмайсыз. Мына нөмірді печать етіп бере алмайсыз. Жоқ, сіз жаңа газет дедіңіз, иә? Газетке Бұл жіберген исходящий мынаны сіз адамның почталарына таратпайсыз, дұрыс па? Дұрыс емес па? Сонымен таныстырыңызшы, біз танысайық сонымен. Газетке жіберген хаттар арнайы бар. Газеттің өзін оқиық. Газетті ол частный нелер. Жоқ, сіздерде болу керек қой, дәлел Осы басымды ретінде. көріңіз. Қай басым, қандай газет? Мен ол газетті сізге тауып беріп жүрмеймін. Жоқ, газеттің атауы қандай? Екі хат. Кентау шұғыласы. Нөмір қандай? Қай күн шыққан? Так, 16 июнь 2020 жыл. Июнь деген не ол? 15 май. Түсінікті ғой. Жақсы. Түсінікті ғой. Енді Марал, бізге қызмет көрсетесіздер ма, көрсетпейсіздер ма? Былтырдан бастап жібергенбіз, жарияламыз. Жақсы, мен көрем, сосын сізге қайттан келем Жасұлан. Болды жарайды. Таппасам. Болды жарайды, қайықшы. Осы сен түсіндірген нәрсені бар ғой? Мен емес. Әр келген мүгедекке осы жылдың басында 5-нен жұмыс 5 числодан бастадыңдар ма? Осының бәрін тиянақтап түсіндіруге бола ма, болмай ма? Бұл бойынша арнайы нелерге хат былтырдан бастап жұмыс Жоқ, сен менің сұрағыма жауап берші. болады. Осы жерде ауызша. Мен мысалы ол жазған нәрсені мен оқымаймын. Жоқ, сіз газетке қалай жазып жүрсіздер, көзі көрмейтін адамдарға газетке қалай хабарлама жазып жүрсіздер? Тек қана бұл кісі емес қой, енді мүмкін шектеулі кемтар азамат. Бұл кісі емес қой. Жоқ, бұның әйелі жоқ шығар, баласы жоқ шығар, жалғыз өмір сүретін шығар. Жеке көмекшісі былтыр. Сонда қазір жеке көмекшіге кінәні соған. Кім Жасұлан? Мына жерге келген кезде түсіндіруге бола ма, болмай ма? Болады. Жауап берші. Болады. Болды ма, болмады ма? Түсіндіру жұмыстарын не Мен вроде түсіндірмін сізге. Жоқ, қазір 13-ші қаңтар ғой. Мен сұрағыма жауап берші. Жылдың басында түсіндіруге болар ма, болмас ма? Енді мен көріп отырмын. Мен кез келген жалпы мүгедектігі, жалпы мысалы жинақ келсе, біз жауап береміз, міндетті түрде жауап береміз. Жауап бермеген деп тұр ғой. Алмаған мұндай ақпарат деп тұр ғой. Жоқ, Жоқ, сіз біз деп атсыз ғой, сіз емес. Болды, саған ешқандай неміз жоқ, болды. Түсінікті. Болды, түсінікті ғой. Иә. Енді, Нұреке. Тез берсе қызметтерін. 1 сағат 50 минут. Тез жұмыс істейді екен. Газетке ұсынылған нелер ғой, хаттар ғой. Жақсы, мен газетті арнайы оқимын. Қазір көріп, түсіріп алайын, сосын оқи беремін. Так, жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі.
Сарманғаш, саясат басшы. Мына жақта басшы жоқ сияқты, бәрісін атқарушы. Міндетін атқарушы. Білемін ғой. Сол уақытта сол кісі болған ғой. Жоқ, қазір Бабаев та біреудің міндетін атқарушы. Жоқ, сізге емес, жай сырт түрде. Мынандай сайт бар екен, түрде. Қосыныкте слэш әлеуметтік кз. Жақсы. Мынаны мен ала берейін ба, әлде қалдырайын ба сізге? Жақсы. түсіріп алсам Жоқ, түсіріп алып кеттік. Қазір адамдар екен. Жақсы. Тағы да күтейік. Как күте тұрмыз тағы да? мен сізді күтейінші аяқта уже шаршап Сіз отыра тұрыңыз, мен шақырыңыз сосын. мына мына флешканы Көріп тұрмын аха. Опа, манеке. Есікті аша салайық, мына жақта көп адам. Қосақ та. Отырамыз үстінде. Бері. Екінші орындық бар. ана тағы түсіресің ба не аласың Түсіріп атым. көріне ма Қазір кіріп алсын алдымен. Қалай, айтсақ па на? Бірақ амал жоқ қой. Көшіріп алып, сосын сіздің атыңыздан бірдеңе істей берсе болады. Осы ғой, Сен айтпа Төле би, иә, Төле би. Ленгір 42, иә. Беріңіз тапсырыс. Жасасу басай берейін ба? Басайымыз. Нұреке? Соны қалдыңыз ғой. айтып отырмын ғой енді Жо, тағы да сұрайды да, аналар қателеспедің ба деп компьютер өзі сұрап отыр. Соңғысы астында. Жо, открыттен кейін досыңыз. Кеттік, парольді көрсетуге болмайды. Я сөзді. Жаңағы Жасұлан дегеннің газетін іздеп көрейші, қызық үшін. Өтірік айтты ма, шын айтты ма? маған да тауып берсе соны енді Жақсы. Көз көрмейтін кісілерге хабарламаны газет арқылы жібереді. Күшті. Құдай сақта, қандай бас десең сөйлеп тапқан, иә? Бастау. Екі рет этикасында. мен ана ключім не ма бұларды қалып кетпей ма жоқ Көшіріп алуға болады? Подписать етіңіз. Көшіріп алса болады. Байқатпай. сондай жасап болады Сақ боламайсыз ғой, сіз беріп қойдыңыз ғой. Контрлса, контрлба ғой. Флешкада тұр ғой. Пока флешкада оны аштым, сұрып алған жоқпын. Сақтап алған. Көшіріп алған. Флешкада. Мусин Бағдат интернет өте күшті екен, рахмет. иә мынандай Ертең орнымда қалмай тайып кетсем өте жақсы болады. Бірақ қалатын сияқты, жас жігіт қой. қай жылы 83 па, 81-ден, Бірақ тупойда ақыл жастан дейтін еді. Мынаны қарсаңшы интернеттің жылдамдығын. Таңда мен киісіп алып, Бағдатқа жіберейші. Әлеуметтік кз. Бағдат, көріп тұрсың ба, қызметті қанша уақытта алып атқанымызды? кентау қаласы десе Ақш. Құдай сақта. Бәрін кондиционермен қамтамасыз етіпті. Жарайсыздар, қызметкерлер ауырып қалмау керек, өйткені мұнда қанша адам келеді, біреу ауырып
симптомсыз дейді, ешқандай белгісіз жұқтырып жүрсе, қанша адамдарға таралып кетеді. Мынау әкімдікке қарасты ма? Ғимарат? Әлде жаңағы департамент социальной защиты ма? Мына Бабаев па? Кім? Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы. Мынау не бәле? Скотч екі ағаш бір-біріне қосылмай. Мазағың бар ма не? 2021 жылы адамдар, қызметкерлерді мынандай бөлмеге отырғызып қойған не? Көрініп тұр ғой, жай скотчтап қойған, ар жағы ашық тұр. Опа, мына есіктер жабылмағанда, үстінде ағаштар бір-біріне қиылыспағанда, сол бос орынды скотчпен жауып қойыпты. Бір не? 90 жылдар енді тәуелсіздік алып атқан сияқтымыз. Интернет мынандай, бөлмелер мынандай. Ары-бері сандалтады. Қызметті бірден бір орыннан берсе болады, көз көрмейтін кісіге. Адам көріп кетті ма? Мына жаққа электрик керек сияқты бір. Байқаңыз, мына жаққа кішкентай бала келіп, мына жақта ашық сымдар тұр да. Розетка ашық тұр. Білмеймін. Аралашып кеткен. Әкімдіктің балансында ғимарат па екен, әлде жалға алып отыр ма екен біреуден? Әкімдікке ол. Әкімшілікке қарайды ол. Вентиляция. Астағфирулла. Үстінде екі зын лампочкалар да ақ бар ғой. Олар істемейді да, бірақ ортасынан сым шығарып, кәдімгі лампочка қойып қойғанда 75 сотқа. Каналымыз шығып жатыр ма? Oldu, ketті ғана. Так, қызмет не дейді? Қызметке тапсырып бердіңіз, мына 53-227 Нөмір. Енді заң бойынша қанша уақытта растау керек жаңағы ұйым? Қазір болды уже, ар жақта растайды, расталып тұр уже. Қана, көрейік. Оны емес, ар жақтан уже барып көреді ғой. Қай жақ ар жақ? Порталға жібердік уже. Порталдан порталға ма? 53-277 жылғы уже тапсырыс. Нұреке жатталаңыз, 53-277 тапсырысыңыз растадыңыз. Уже ар жаққа документ... Ар жақ деген қай жақ? Сандуғаш апайларға, Жанаевтардың несіне документтерін тапсырады, жеке көмекшінің. Мына кісі біледі ғой өзі. Білесіз ба? Білемін. Болды. Міне. Қызметті алдыңыз, шықты, жеке кабинеттен дұрыс. Әйтпесе ашық қалып қалуға болмайды. Жеке кабинет. Флешканы. Жаптың ба бәрін? Иә, жапты. Істедіңіз ба безопасно? Иә. Жақсы. Мінеке, флешкаңыз, қызметті Болды ма? алдыңыз. Қанша күн жүрдіңіз? 8-ақ күн ба? Енді негізінде 5 күні айтылды ғой, негізі база істемейді деді. Портал понедельниктен бастап істеді. Понедельник қай күн? 2-3 күн бұрын. 2-3 күн бұрын ба? Портал істемеген кім кінәлі? Сіздерде интернет болмады ма? Әлеумет Егов кезі істемей тұрды ма? Кезет өзі істемей тұрды. істемей тұрды, растайсыз, Иә. заңды қызметкер ретінде осы ұйымның. Жақсы. Алып кеттік, біз қазір басқа мәселе бойынша шағымданамыз. Сіздерге мына дербес деректер. Жүрін.